Назарыңызға Казинформ эксклюзив жаңалықтарына шоуды ұсынамыз. Қазақстанда несиенің жылдық тиімділік сыйақысын мөлшерлемесі қазіргі 56%-дан 40-42%-ға дейін төмендеуі мүмкін. Мәжіліс депутаты Берік Бейсенғалиев Сенат қарап жатқан заң жобасының осындай жаңашылдығы бар екенін айтады. Жылдық тиімділік сыйақы мөлшерлемесі қарапайым тілмен түсіндірсек, қарыз алушының несиеге алған сома үстінен жыл бойы төлейтін артық ақша мөлшері деген сөз. Яғни, оның ішіне банктің пайыздық мөлшерлемесі мен қызмет көрсету алымдары қоса кіреді. Бұған дейін кредит беру кезіндегі тәуекелдерді азайту және қарыз алушылардың құқықтарын қорғау мәселелері бойынша заң жобасын мәжіліс қабылдап, Сенатқа жолдаған болатын. Заң жобасы жылдық тиімділік сыйақысының мөлшерлемесі ұлттық банк пен қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің бірлескен шешімімен бекітілуін көздейді. Қазір Қазақстанда бұл көрсеткіш 56% деңгейінде. Заңды Сенат мақұлдаса, екінші деңгейлі банктердің жылдық тиімділік сыйақы мөлшерлемесі 40-42%-ға дейін, шағын несие ұйымдарының жылдық тиімділік сыйақысы 50%-ға дейін түседі, деді депутат Казинформ тілшісіне берген сұхбатында. Бокстан Қазақстан ұлттық құрамасы Түркістан облысындағы Алматау базасында оқу-жаттығу жиынын өткізіп, олимпиада ойындарына дайындалып жатыр. Бұл туралы Казинформ тілшісіне Бокстан ұлттық құраманың бас бапкері Мырзағали Айжанов айтып берді. Біз бүгінгі таңда Түркістан облысындағы Алматау базасында өзге ел боксшыларымен біріккен оқу-жаттығу жиындарын өткізіп жатырмыз. Қатарымызда олимпиадаға жолдама жеңіп алғаны да, жолдамаға енді таласатыны да бар. Өзге елдерден Өзбекстан, Куба, Қырғызстан, Тәжікстан және Түркменстан боксшылары келді, деді бас бапкер. Мырзағали Айжановтың айтуынша, олимпиада қарсаңында осындай бірлескен оқу-жаттығу жиындарын өткізу боксшылардың шеберлігін шыңдауға үлкен септігін тигізеді. Бірлескен жаттығу жиыны 21 сәуірге дейін жалғасады. Әзірге бокстан ерлер құрамасы Париж олимпиадасына 6 жолдама жеңіп алды. Қалған лицензия үшін Таиландтағы соңғы жарысқа 63,5 келі салмақта Мухаммед Сабыр Базарбайұлы барады. Түркістан облысы Отырар ауданында 3 сынып оқушылары бәліш пісіріп сатып, түскен ақшаны су тасқынан зардап шеккен Оралға жіберді. Су тіршілік көзі атты ашық сабақ өткен бастауыш сынып мұғалімі Қызайым Алтынбекова тақырыпты еліміздегі су тасқынмен байланыстырған. Зардап шеккен халыққа ел болып көмек беріліп жатқанын айтып, сабақты кең көлемді талқылап түсіндіріпті. Сабаққа белсенді қатысқан оқушыларда су тасқыннан зардап шеккен аймақтарға көмек бергілері келетінін айтқан. Содан ертеңіне ата-аналардың көмегімен тәттілер пісіріп алып келеді. Үлкен үзілісте акция ұйымдастырылып, бәліш пен тәттілерді сатқан. Ал түскен қаржы аз болса да Орал қаласына көмек ретінде аударылды. Ауылымыздың тұрғындары су тасқыннан зардап шеккен аймақтарға гуманитарлық көмек жіберді. Игі іске оқушыларымыз да атсалысып жатыр. Бұл елдегі жағдайға бүлдіршіндеріміздің де бейжай қарамағанын көрсетіп отыр, дейді мектеп директоры Беймен Мырзаш. Материалдардың толық нұсқасын Казинформ сайтынан оқи аласыз. Сондай-ақ, өзекті ақпарат пен тұшымды сараптаманы Казинформ мобильді қосымшасынан танысуға болады.